Алматыда карантин кезінде пайда тапқысы келетін ойынсау орындары азаймай тұр. Тәртіп сақшылары қалада жасырын жұмыс істеп жатқан кафе мен ресторандарды анықтау үшін ауқымды рейд өткізуде. Оған себеп шаһарда салынған тыйымға қарамастан кәсібін жалғастырып жатқандары бар. Өткен түні прокуратура, полиция және Алмалы ауданы әкімдігінің мамандары бар мобильді топ тексеруге шықты. Шыққандары сол екен, есігі айғара ашылған кафені бірден тапты. Указом президента 15 марта 2020 года введено чрезвычайное положение. Вы сейчас нарушаете административное правонарушение, статья 476, пункт М6. Данный приказ, согласно данному приказу, все заведения, все, кроме продуктового магазина, должны приостановить свои деятельности. Не работают. Ал мына кафенің иесі карантин жарияланды дегенге құлақ аспаған сыңайлы, көңіл көтеретін орның ішінде қонақтар толып отыр. Өзін қорғаған кафенің иесі қойылған шектеу жайлы естімедім деп ақталды. Кейін сөзінен тайып, есік бұзылып қалды деп әбден састы. Десе де заңды білмеу жауапкершіліктен босатпайды. Сондықтан тәртіп сақшысына елдегі жарияланған төтенше жағдайды тәптіштеп түсіндіруге тура келді. Республика Казахстан введено чрезвычайное положение. Согласно этому, каждый кафе, то есть, должны закрываться, правильно? Мы закрыты. Мы семейные, это моя семья. Ну, семья, уважаемые, вы сейчас нарушаете административное правонарушение. Нәтижесінде қос көңіл көтеретін орының иесіне әкімшілік хаттама толтырылып, біз сотқа жіберілді. Ал құқық бұзғандарды айыппұл күтіп тұр. Выявили. Төлебе көшесінде орналасқан Хан Кебаб кафесінің иесі Гасанов Равшан әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Іс материалдары жиналып, сотқа жөнелтіледі. Сондай-ақ Шевченко көшесіндегі Веселидзе кафесінде жауапкершілікке тарттық. Ол бойынша тиісті құжаттар жиналған соң, ары қарай сот шешеді. Ескерте кетейік, кафе мен ресторандар оқшалау кезінде тамаққа тапсырысты онлайн қабылдап, үйге жеткізумен айналысуға ғана рұқсат берілген. Сондай-ақ қауіпті індетті таратпау үшін ірі сауда кешендері, сән салондары, аквапарктер уақытша жабылды. Осы тұста қала билігі ережені сақтап, халықты үйде отыруға шақырады. Жадыра Омаржан, Ялкунжан Ашымжанов, Алматы телеарнасы.